Маржан молодец аға. Маржан үй жақта көлеңке бар ма? Десе ойнамайды мақа. Билеп бер, билеп бер, ойнамайды. Билеп бер. Ужас! Өшір, өшір, өшір. Болды, болды, Маржан, ойбай, бісміллә. Қол соғып Маржанға. Мама, вообще, Маржан убила, дай пять. Бомба вообще. Молодцы, молодцы. Бұрыннан осылай билей ма, Маржан? Бұрыннан осылай билей ма? Туылған мама вообще, молодцы. Қасында тұрмыз аға, апам жездеме аға. Ері зайыпты емессіңдер ма? Ондай емес, Құдай сақтасын десе, дұрыс аға. Жақсы аға, рахмет, әзілдеп. Так, енді Нұреке, туысқандардан шығарайық, достардан шығардық. Туысқандардан, жездеден, ағадан, бауырдан, любой. Кім бар? Мықты билейтін аға. Айдын. Айдын ағамыз ортаға шақырайық, а? Айдын ағамыз болып келе ма? Айдын ағамыз ортаға шақырайық. Бауыры Айдын аға бар ма? Тісті рахмет. Айдын өзі Айдын екенін біле ма? Біле ма негізі? А, Максим Айдын деген жаным жүрген көрінбейді екен аға. Айдын билеп шығамыз. Билеп, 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 билеп. Рахмет, рахмет, Айдеке. Молодцы вообще, молодцы. Қандай Айдеке аға. Сіз Айдеке оразаның бір жылда 9 ай ұстайсыз ба? Молодцы, молодцы, нормально, нормально аға. Жақсы аға, жақсы аға. Айдын ағамызбен билейтін, молодцы, красавчик, күшті билейді екен. Мықты билейтін кім бар? Қасыма бір аға. Сіз жақтан шығады, не? Құдаша ғой аға. Сіз жақтан шығады, кім бар? Жадыра. Кім болып келеді? Подругам. А, жақсы аға. Туысқанда жоқ па еді? Жақсы аға. Жақсы аға. Жадыра подругасы бар ма? Жадыра подруга. Жадыра, келіңіз артыға. Присол, хей, хей. Жадыра, биле, биле. Жадыра, ритм дегенді білесіз ба? Білмейді екен, білмейді екен аға. Көрініп тұр аға, жақсы аға. Так, тағы да бір мықты білетін бір туысқандардан шығарайықшы, туысқандардан тағы. Сол кісілерді приз алсын да құрсын аға. Кім бар? Любой, мықты білетін, мен деп шығатындар бар ма аға? Үлкендерден болсын, любой, без разницы аға. Кім бар? 12 жас пен 60 жас аралығында шыға берсін. Кім бар? Былай, біразын танисыз ба негізі, Нұреке? Кім бар? Любой, туысқандардан. Айдын сияқты кім? Кім бар? Любой. Айдос, Айдос. Айдос, орда шақырайық. Айдос, келіңіз аға. Айдос екен? Рахмет, рахмет. Бізде бір ақ Айдос бар ма негізі? Айдос, вау, қол соғайық, Айдос. Вау, аха, ей, аха, биле, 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 биле. Вау, Нұрланның бастығы дейді. Вау, ақшасы көп. Рахмет, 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 аға. Мына биіңізді Майкл Джексон көрмесін, аға. Бейшара көрмейді деген ба? Точно билей ма? Басты боғды шығара салдыңыз ба? Негізі Нұреке? Нормально ма? Шығара берсін мақа, жақсы аға. Билемесе де жүре берсін десің, жақсы аға. Тамаша аға, молодцы аға. Осы Айдынмен билейтін қасында встреча кім бар? Динара. Кім болып келеді? Абысыным. Абысыны Динара орда шақырайық аға. Абысын Динара. Жыныңыз келіп жүрді деймін. Билеп шығамыз кел, Динара! Динара, қатты айналма, қатты айналма. Молодец аға, молодец аға. Так, екеуіңіз бір парасыздар, бір екеуіңіз қарсы отырыңыздар. Тағы да бір пар шығарып жіберейік, сонымен болды аға. Брат, кіші артқа тұрасыз ба? Нұрлан көрінбей қалады просто аға. Келіңіз аға. Кім бар Нұреке? Тағы да мықты билейтін кім бар? Туысқандардан любой, любой, мықты кім? Аға, көрейік аға, келіңіз. Мұрат деген досым бар. Мұрат деген досым ортаға шақырайықшы аға. Мұрат ағамыз бар ма? Мұрат аға бар ма? Мұрат бар ма негізі? Ой, тамаша аға. Мұрат ағамыз шақырайық, Арман ағам досы аға деген. О, қосшы музыка, жібер, билеп шығамыз. Рахмет, рахмет, рахмет. Вообще молодцы аға. Күшті биіңіз не апыш екен аға, андасында ұшатын би екен аға. Күшті аға, жақсы. Кім бар осы кісі көкеммен билейтін аға? Қасында встреча кім бар? Базар әпше. Аха. Базарда жүріп шақырған жоқсың, Базар әпше деп аға. Базар әпшені бола ма? Базар әпше. Келіңіз ата, қол соғамыз, Базар әпше. Базар әпшеге қол соғамыз. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет. Базар әпше, мынау би ма, жүріс па? Күшті сондай аға, күшті, молодцы аға, ерке аға, күшті аға. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу болдық. Бір пар шығарып жіберейік, сонымен болды аға. Үлкендерден кім бар? Любой. Құда болсын, любой. Саят. Саят? Саят орда шығамыз. Саят, аха, кел, Сәке, ордаға билеп шығамыз. Келіңіз. тұрды, достар болса ойнады аға. Саят досымен билейтін, мықты билейтін кім бар аға? Салим вообще. Сәлім әпше? Сәлім әпше жоқ. А, Салим әпше жоқ, а? Нұрланға былай қарап, сізге былай қарап отырмын ше, аға. Күшті десең. Жақсы аға. Басқа кім бар тағы да? Басқа? Кім бар любой, мықты билейтін аға? Зәуре? Зәурені ода шақырамыз, иә? Зәуре, кел аға. Зәуре? Аха. Кел аға, Зәуре. Кітчекка, кітчекка. Кел аға, Зәуре. Қосаған музыка жібер, сал. Встречай, встречай. Болды, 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 аға. Болды, аға. Келіңіздер, молодцы, аға. Былай істейік, аға. Нұреке, сіз жаңа қай жерде тұр едіңіз? Қай жерде тұр едіңіз? Қай жерде тұр едіңіз? Мына жерде тұрдыңыз ба? Қай жақта тұрдыңыз, аға? Осы жерде тұрасыз, аға. Келіңіз, аға. Рахмет. Сосын мен сіздің әйеліңіз болсам, қасыңызда барып тұратын едім ше, аға. Әйеліңіз болсам, қасыңызда барып тұратын. Аха, жақсы, аға. Былай істейік, мына балаларға ие болайық сосын, аға. Балаларға жанда не қарап отырсың ба, аға? Мына жақта отжимайсың, ағалар болып шығып кетіп байқамай, аға. Былай, аға. Бір-біріңізбен ақылдасып топтың атын қойып алыңыздар, екеуіңіз ақылдасып жақын тұрсаңызшы, аға. Сіздің парыңыз қайда кетті, құрсын, аға? Не қылды, аға? Өлі, а парың жоқ болғасын мен сізді тағы бір пар шығарып жіберіппін, аға. Айдын келсеңші, Айдын, аға. Ой, тамаша, аға. Молодцы, аға. Айдын өзі бала, баланы ойнатып жүр десең, ойнатып, аға. Келіңіз, аға. Бір-біріңізбен ақылдасып топтың атын қойып алайық, аға. Ақылдасып қандай деп қоясыздар? Маша Медведь деп мысалы, аға. Том и Джерри, зың зың дың дың, Алматы Шымкент Тараз, номерің ше, жоқ, сондай аға. Қандай аға? Дажай ше деп топтың аты? Зәуре. Зәуре? Уже что ли? Қосаға, Зәуре деген топ қосаға. Рахмет, рахмет. Жаным төрде құдалық болып жатыр. Жандарым, аға. Отырып ішсе сіңімді болады ғой, аға. Топтың аты? Қыздар айсы. Солай. Болды ма? А, деген топ па? Нұрлан и команда. Жоқ, жоқ, басқа, басқа, басқа. Топтың аты? Терминатор. Ой, бар. Мен сіздерге қарап кофе с молоком деп қояр едім, бар ғой, аға. Терминатор деген топ екен, болса, Терминатор. Рахмет, топтың аты? Жұлдыздар деген топ болса, Жұлдыздар. Рахмет, топтың аты? Жігіттер. Жігіттер? Мына кісіге қарадыңыз ба негізі? Сіз мына кісіні көңіліне тиіп кетеді деп ойламадыңыз ба негізі? Көңіліне қаяу түсірген деп ойлайсыз ба? Жақсы, жігіттер, қыздар деген топ екен қосаға. Жақсы. Топтың аты? Не пара. Не пара, точно. Не пара қосаға. Рахмет, рахмет. Аха. Мына кісінің пары қайда? Сіз парыңыз сондай екен өзі, аға. Сіз баласы жоқ, қай жерде отырасыз ба дейді? Кім парыңыз қайда кетті? Мына кісінің пары қайда кетті, аға? Өз Ерлан Нұрдаш, аға. Ерлан, аға. Ерлан Нұрдаш, аға. Ой, Ерлан жылайын шөп бар, аға. Ереке, келіңіз, аға. О, тамаша. Жоқ, келіп қалатын шығар, парыңыз келіп қалатын шығар, парыңыз келіп қалатын шығар. Кетіп қалды ма не? Не болып кетті? Келіңіз, аға. Ой, тамаша. Так, топтың аты? Сөйлесейік, сөйлесейік, сөйлесейік. Топтың аты? Екеуміз. Дикий емес? А, екеуміз? А, екеуміз? А, дикий ма? Жоқ, екеуміз ба, дикий емес па? Жақсы, екеуміз деген топ екен. Жақсы, жақсы. Жақсы, былай істейік, қинамаймын, қазір үш-ақ музыкаға билетемін, мысалы, ортаға Терминатор деп қоямын, ортаға шығып, 5-ақ секунд билейсіздер, жақсы ма? Сол үшін ортаға шыққан соң жақсылап билеу керек, күштілеп билеу керек, жақсы ма? Давайте, бірінші ортада, давайте, сіздерден бастайық. Жүріңіз, аға, күшті билеп алыңыз, аға. Жүріңіз, аға. Топтың аты қандай еді? Зәуре. Зәуре деген топ. Қосыла, жібер, ей, ей, ей. Поддержка! Рахмет, рахмет. Биді қашан бастайсыздар? Сіздер билеп жатсыздар ма негізі? Өлі, секіріп билеу керек қой мұндай музыкаға. Жүрші, көрсетіңдерші қалай билеу керек екен, аға. Жүрші, аға. Не бар, аға? Рахмет саған. Екеуі ұқсайды, иә, бірақ не пара деп қойып қойыпты, аға. Күшті қол соға, жібер, не пара? Ей, міне, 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 міне. Ай, жібер. Ау! Ай! Поддержка, не пара! Артқа қарай құлап кетсең қайтесің, аға? Жүріңіз, аға, барыңыз, аға, ой, жүріңіз, аға. О, топтың аты Терминатор, жүріңіз, аға. Құдай, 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 аға, жүріңіз, аға. Екеуі ұқсайды дейді, аға. Білмеймін қай жерде екен, аға. Қос аға, қос аға, Терминатор, жүр. рахмет, молодцы, молодцы. Екеуіңіз молодцы, күшті жақсы билеп жатсыздар, аға. Молодцы, жүріңіздер, жүріңіздер, аға. Ой, тамаша, аға. Жүріңіздер, сіздерді көріп жіберейікші, жүріңіздер, аға. Жүріңіздер, құдай, құдай, аға. Жүрсеңізші, аға, былай қарай, аға. Қос деген емес, аға, молодцы, аға. Қасыңыздағы жігіт молодцы, аға. Сақал жіберіп, жұмаға болсын, аға. Жақсылап билейік, жібер, кел, екеуміз, жібер. Молодцы, молодцы. Маржан күшті билейсіз сондай, молодцы, қандай завучтер болды ғой, аға. Нервный болып жүреді десе, ойнамайды, аға, ойнамайды, аға. Жүріңіздер, жүріңіздер, аға, молодцы, аға. Жігіттер, қыздар деген топ, қол соға, қол соға, молодцы, аға. Қандай керемет. Жігіттер деген топ негізі, аға. Қол соға, жібер. Вообще, не деген күшті би, аға. Молодцы, вообще, аға. Қандай керемет, молодцы, міне күшті, күшті, аға. Кеттік, жалғастырайық. Жүріңіздер, екеуміз көріп жіберейік, аға. Жүріңіздер, аға. Көріп жіберейік, аға. Жүріңіздер, аға. Молодцы, жақсылап билеңіздер. Күшті. Жарты күн үйге тастап кеткенсіз ба, немене десең, аға. Ойнамайды. Қол соға, жібер, кет. Ой, тамаша, аға. Екеуіңіз, аға. Апасы билейді екенсіз, аға. Молодцы, аға. Әңгіме айтып жүрсіздер ме, міне, аға. Молодцы. Дауысқа салып жіберейік. Бірінші топ билеген топтың аты әрине Зәуре деген топ. Жақсы. Алдағы адам айғайлап, ана кісімен жетеу, аға. У дейді, аға, жақсы, аға. Одан кейін билеген топтың аты әрине Не пара. Жақсы, жақсы, пойдет, болады, аға. Одан кейін билеген топтың аты Екеуміз дикий. А, екеуміз сондай, аға. Екеуміз деген, аға. Бес ақ адам айғайлап, бес аға. Жақсы, одан кейін билеген топтың аты әрине Жігіттер, қыздар. Молодцы, жақсы, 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 күшті. Одан кейін билеген топтың аты қайда кетсік, аға? Аға, Терминатор. Рахмет, рахмет, аға. Мына кісінің келіншегі бар ма негізі? Сіз ба? Молодцы, аға. Күштісіз ғой сіз, аға. Одан кейін билеген топтың аты әрине Жұлдыз. Жұлдыз, аға. Вот, братан, айтшы, қайсысын шығарып жіберейін? Жаңа күшті қарап отырсыз ғой, аға. Қайсысын шығарып жіберейін? Тіпті өзі қайсысы? Білмедім. Жақсы. Күшті, айта алмайды екен. Бір керек емес, арзан құрзан 150 теңге подарок бере саласыз ба дейсіз, аға? Аға, сондай бір керек емес, аға. Сондай машина дейді, нормально, аға. Ой, молодцы, аға. Вообще, аға, күшті билейді ғой, братан, не қылдыңыз, аға? Басында күшті билеп шығып, одан кейін билейтін жер істемей қалды ма деп қалды, тоқтап қалдыңыз, аға. Қол соға, молодцы, аға, жақсы, рахмет, аға. Жақсы, жақсы, аға. Кеттік, жалғастырайық, жалғастырайық, жүріңіз, аға. Кеттік, келесі би, рок-н-ролл деген би. Жақсылап билейміз, ногами танцуем. Каблук шешіп қоясыз ба, нормально ма? Нормально, аға, құлаққа күшті, аға. Қол соға, қол соға, не пара! Қол соға. Болды, аға, ойбай, вообще молодцы, аға. Билеп жүріп отырып тұрып жатқан жігіт молодец вообще, аға. 6 рет тұрды, аға. 7-шіде абайлап байқамай қалады жатқанда. Жүріңіздер, жақсылап билейік, жүріңіздер, аға. Топтың аты әрине ортамыздағы Терминатор деген топ, аға. Братан, неге үйтіп қойдыңыз? Жақсы, аға. Айна қарап қойған сияқтысыз, аға. Қос, аға, Терминатор, жібер. Рахмет. Кете берейікші. Не қылдық? Келмей қалды ма вообще? Келмей ма? Жақсы, аға. Бір подарок берсек, аға. Мен кетіп бала барып қарайыншы дегендей қылдым мына кісі, аға. Молодцы, аға. Молодцы, аға. Жүріңіз, аға. Бір үйден бір адам қалса жетеді, бір адам, аға. Молодцы, аға. Жақсы, аға. Жүріңіз, жүріңіз, аға. Маржанның командасы, жүріңіз, аға. Молодцы, аға. Жүріңіз, аға. Маржан шешесі баяғы кімді? Шешесі өлі, Маржан КамАЗдан түскендей болған дейсің, аға. Жүріңіз, аға. Молодцы, аға. Жүріңіз, аға. Мә, Маржан кие саласыз ба? Жаман ешіп кетті дейсің. Ойнамайды, ойнамайды. Ойнамайды, әзілдеп. Қол соғайық, қол соғайық, қол соғайық. Маржан, жібер! Маржан! Поддержка! Вау! Не істеп жатыр? Аха! Аха! Рахмет, өшір, өшір, өшір. Маржан, сен базар жоқ, күшті. Мына қасындағы не істеп жатыр, мен түсінбедім. Айтып отырып тұрып жатыр, білмеймін айтып аға. Маржан молодец, ритммен билеп жатыр. Ана отырып вообще билеп жатыр. Давай, Маржан, давай деп аға. Молодцы, молодцы аға. Жүріңіздер, жалғастыра, жүріңіз аға. О, топтың аты Жұлдыз деген топ. Қол соғайық, қошеметтейік. Жұлдыз тобын көрейік, жақсылап билеңіздер. Жұлдыз тобы. Жүр. Вау! Жұлдыз тобы! Рахмет, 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 бол, бол, рахмет, аға. Сіз күшті екен, аға, шешіп қайтып биліп киіп аға. Молодцы, молодцы, аға. Не болып аяқ не қылмай қалмай, жүгірмей жатыр ма, аға, жақсы, аға. Молодцы, жүріңіздер. Ту, көрсетіңіздерші, қалай билеу керек екенін. О, вообще, аға, балалар ие болыңыздар, аға. Молодцы, аға, қандай екен? Тәте, мына жерде нәрсе тұр. А, ой, сондай екен, аға. Қол соғайық. А, бұл кісі шеше ма? Мама, вообще, аға, не деген пара күші. Қол соғайық, қол соғайық. Топтың аты жігіттер, қыздар деген топ. Мальчишка! Ай, міне, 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 міне. Вау! Мальчишка! Мальчишка, жігіттер, қыздар! Рахмет, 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 рахмет. Молодцы, молодцы. Жоқ, жоқ, күшті билеп жатсыз, күшті билеп жатсыздар. Молодцы, молодцы, аға, жақсы, жақсы. Енді давайте дауысқа салып жіберейік. Бірінші болып билеген топтың аты не пара. Халық әділ ғой қазір, кім қалай билейді, солай шапалақ ұрады. Так, одан кейін билеген топтың аты әрине екеуміз. Маржанның командасы. Жақсы аға. Жақсы аға. Одан кейін билеген топтың аты әрине Жұлдыз. Жұлдыз. Жақсы. Одан кейін билеген топтың аты жігіттер, қыздар. Молодцы, молодцы, аға. Вот кімді шығарып жіберейін, братан, кімді шығарып жіберейін, аға? Кімді шығарып жіберейін? Қайсысы ұнамайды? Ау. Не дейді? Ой, сіз депутат қарайын ба деп жүрмін, аға. Жақсы, аға. Бір подарка беріп жіберіңіздер, бір подарка беріп жіберіңіздер, аға. Сондай бір, аға, бір подарка беріп жіберіңіздер, аға. Молодцы, аға. Ой, тамаша. Негізі күшті билеп жатсыздар. Сіз күшті билеп жатсыз, аға. Қасыңыздағы жігіт мені қашан шығарады екен деп тұрған сияқты, аға. Молодцы. Сіз қай жерде отырдыңыз, братан? Қай жерде отырдыңыз? Сол жерге отыра берсеңізші, аға. Бұдан кейін биге шығасың ба дегенде, жоқ деп айтыңыз, жақсы ма, аға? Бері қайтыңыздар, бері қайтыңыздар, бері қайтыңыздар. Үш пар қалды. Соңғы би қайсысы гран-при алады екен көрейік, соңғы би. Жоқ, жоқ, бастық өзім кетем деп неғып тұр, аға. Жақсы, бастық өзі неғып тұр, аға. Мен дым кінәм жоқ, аға. Жүріңіз, жүріңіз, аға, молодцы, аға. Жоқ, индийский емес, аға. Просто молодежный би, аға, жақсы ма, аға? Сіз жаңа отырып тұрып жасай өзі қатырады, аға. Жақсы, аға. Поддержка есть, қол соғайық, қошеметтейік. Топтың аты әрине екі жұлдыз, Дикий. Ана, сен биің бұл. Қол соғайық, қошеметтейік. Соңғы би. Поддержка! Эй! Ура! Поддержка! Болды! Не істеп жатсың, Маржан, ұялмайсың ба, аға? Ужас десең, ойнайды, ойнайды. Мама, вообще, молодцы, жүріңіз, аға. Міне, соңғы би, соңғы би деп жатырмыз, аға. Жүріңіздер, жүріңіздер. О, аға. Жүр, жүр, бұндай би емес, сіздерге басқасын қоямыз ғой, аға, сіздерге. Ой, өздеріңіз заман. Мен алдармын, алдармын. Жүріңіз, аға. Молодцы, жақсы, сондай бір, аға. Жүр, жүр, қазақша қоямыз, аға. Қазақша ма? Қазақша? Жақсы, аға. Қазақшаның молодежін қойып бер, кет, жібер. Қол соғайық, қошеметтейік, жігіттер, қыздар деген топ. Жібер, соңғы би, жібер. Поддержка есть, қол соғамыз, қошеметтейміз. Жүр, жүр, қоя бер, ұяланнан қоя бер, аға, ұяланнан қоя бер. Жібер, кет, қазақша ұяланнан. Жіберіңіздер, аға. Поддержка жақын тұрыңыздар. Қол соғайық, қошеметтейік. Жібер. Ай! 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 Поддержка қайда? Жігіттер, қыздар деген топ. Ай! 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 Рахмет, рахмет, рахмет. Ой, тамаша, молодцы. Сіздер біз сағынғанда Маржан деп жүрген сияқтысыздар, аға. Молодцы, аға, жүріңіздер. Соңғы би, жүріңіздер, жүріңіздер. О, жүріңіздер, аға. Не пара, не пара, жүріңіздер, аға. Жүріңіздер, не пара, жүріңіздер, аға. Қытай, қытай, қытчакко. Что-то асып кеткен сияқтысың ба сен? Нормально ма? Нормально ма? Молодцы, аға. Қол соғайық, соңғы би. Жібер кет, молодежный билейді, жібер. Соңғы би. Молодцы, молодцы. Вообще күшті білеңіздер, молодцы, аға. Екеуіңіз жаңа апам жездеме сай деген сіздер екенсіздер ғой. Мен басқа кісілерге айтып жүргенмін, аға. Дауысқа салайық, 3 топ биледі, соңғысы биледі, қайсысы мықты биледі, дауысқа салайық. Бірінші топ билеген топтың аты әрине 2 жұлдыз Дикий. Жақсы, жақсы, жақсы. Одан кейін билеген жігіттер қыздар деген топ. Жақсы, 3-4 адам тағы да табиптар ұрды тағы да. Одан кейін билеген не пара? Не пара? Аха. Жігіттер қыздар. Дикий 2 жұлдыз. Жақсы. Жақсы. Үшеуінің біреусіне гран-при берейін, қайсысына берейін? Қайсысына берейін, братан, ойландыңыз ба? Қайсысына берейін? Шешті ау, осы жолы шешті ау. Ана апайлар. Аха, солай айдама деп тұр едім, аға. Былай істейік енді, екеуі де достар болғандықтан, екеуі де енді өзіміз ғой, мына кісілерді сыйлайық, құрметтейік. Әрине, иә, ағамыздың досы апайымызға ең дәу подарканы бересіздер ма? Ең дәу осы ма? Жақсы, аға. Ой, тамаша, аға. Үстіне, жоқ, жоқ, алыңыз, жұмыссыз болсаңыз, Ерлі азаматқа береміз, аға. Тағы бір подарок қосып берші мына апайымызға. Күшті билегеніңіз үшін деген подарок қосып берейін, аға. Құтты болсын, молодцы. Гран-при қол соғайық, жігіттер, қыздар деген. Рахмет. Бері қарай келіңіздер. Бірінші орын кімге берейін? Бірінші орын кімге берейін? Кімге берейін? Жоқ, гран-при алды ғой кісі. Бірінші орын кімге берейін? Сол жағымызда Милан, әрине, не пара. Оң жағымызда Дикий 2 жұлдыз. Қайсысына берейін? Жүріңіздер. Топ мықтылар. Жоқ, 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 жоқ. Братан, топ мықтылар деп бар. Топ мықтылар деп бар. Дикий Ерланға бере беріңіз. Жоқ, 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 топ мықтылар жүріңіздер, міне екеуін, аға. Екеуіңіз бір би болсын. Жоқ, жоқ, кім? Топ мықтылар деп бар, топ мықты. Ей, топ мықтылар деп жатыр ма? Топтың мықтылары деп жатыр ма? Просто екеуі билейік болды, аға. Бері қайтыңыздар, бері қайтыңыздар. Соңғы би просто билеңіздер, аға, иә? Қандай би? Любой ма? Лезинка. Индийский деген емес, аға. Соңғы би. Любой, жіберші, жібер. А, жібер. А. Gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk. I'ma get you drunk. Marjan! Drunk on my hump, my hump, my hump. Болды, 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 болды. Чайнап жұтам деп тұр ғой Маржан аға. Мама, вообще қамас. Маржан, ертең боссың ба? Тойым бар еді, келіп билет бересің ба, аға? Молодцы. Ал Айлина қолдам деп шақырып жүрсең, а? Молодцы, былай істеген, бөліп жармайық, әрине, мықтылығымен дәлелдеп тұрған, әрине, Маржанның командасы 2 жұлдыз Дикий қосылған. Рахмет, және де одан кейін орынға ие болып тұрған отамызда молодцы, жақсы биледіңіздер. Бір барлығы. Вау, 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 вау. Машаға. Екеуіңіз ерлі зайыпты емессіздер ма? Че-то не то мына екеуі. Кезінде жүрген бала ғой. Молодцы, рахмет. Бір приздан беріп жіберіңіздер. Рахмет, аға. Не болды Маржан тегі, аға? Естіп тұрмын тегі, халық айтпайтын шығармыз, аға. Молодцы, аға. Өте жақсы биледіңіздер, күшті биледіңіздер. Жаңа 10 000 теңге, жақсы, аға. Болды. Қол соғайық, қошемет дейік. Болды, әзілдеп жағасақ алмайтын шығар. Қол соғайық, қошемет дейік, жағасақ, жағасақ.